Бүгін авторлық құқық туралы сөйлесейік. Нені жасауға болады, нені жасауға болмайды. Біріншіден, авторлық құқығын қорғайтын және осы авторлық құқық туралы заң соғатын адамдар болады. Міне, мен сізге заңның 6-шы бабын оқиын. Авторлық құқық идеяларға, тұжырымдамаларға, принциптерге, әдістерге, жүйелерге, процестерге, жаңалықтарға, фактілерге қолданылмайды. Концепции, принципы, методы, системы, процессы открытия, факты. Вот это Білесіз бе, мұның бәрі авторлық құқықсыз. Кейбір журналистер, бұл менің идеям болды. Сіз менің идеямды ұрладыңыз. Мен сотқа барамын дейді. Біліңіз, сот қорғамайды. Факті мен оқиға авторлық құқықпен қорғалмайтын біліңіз. Не қорғалады? Туынды қорғалады. Егер біз мәтін туралы немесе мәтіннің дыбыстық ойнатылатын жазбасы туралы айтатын болсақ, онда бұл мәтіннің әдемі сөз тіркестермен өрілген құрылымы болады. Бұл шығарма. Дәл осылайша оны сөзбе-сөз көшіруге болмайды. Бұл плагиат болар еді. Ал егер сіз нақты фактының немесе оқиғаның мәнін ұсынсаңыз, негізінен журналистер кейбір фактілер мен оқиғалар туралы, тіпті кейбір идеялар туралы жазады. Онда мұның бәрі қорғалмайды. Журналисты пишут о каких-то фактах и событиях, даже о каких-то идеях, то это уже все не защищается. Ең әлсіз жер видео мен фотосуреттер туралы. Бір жерден алып қолданып, кейін басқа авторлық құқықты пайдаланғаны үшін шағым аласыз. Және сотқа тағы бір талап арыз түседі. Соңында қандай да бір өтемақы төлеу керек болады. Мұндай жағдайда қалай қорғана аласыз? Сол сурет пен видеоны еркін пайдалана аласыз ба, жоқ па? Авторлық құқық туралы заңның 21 және 19 баптары. Міне, осы екі бапты есте сақтаңыз. Бос уақытта оқыңыз және хабардар болыңыз. Мұнда ең маңыздысы не? Автордың келісімінсіз пайдалануға болады ма? Болады. Егер бұл қандай да бір ақпараттық мақсатта пайдаланылса, яғни біреу YouTube'та видео шығарды, сіз сол видеодан кішкене шағын видеосын қиып алып, мысалға келтіріп ақпарат айтасыз. Мархабат, видеоның шағын бөлігін қолданыңыз, және сізді авторлық құқықты бұзғаныңыз үшін ешкім айыптамайды. Автордың келісімінсіз авторлық сыйақы төлемей қолдануға болады. Бұл жағдайда не қажет? Автордың атын міндетті түрде көрсету керек. Автор әрқашан жеке тұлға. Яғни, тегі аты бар болса, әкесінің атын жазыңыз. Белгілісі осы автордың атын, осы шығарманы және дерек көзін көрсетіңіз. Оны қандай интернет ресурстан алдыңыз? Басқа да қай жерден алғаныңызды жазыңыз. Міне осыны есте сақтаңыз. Бұл ақпараттық мақсаттағы шағын фрагмент. Автордың аты жөні дерек көзі, 21 баптың қосымша тармақтары. Бұл коммерциялық емес мақсатта, яғни одан ақша табу мақсатында пайдаланылмау керек. Міне, сіз бұл фотосуретті алдыңыз. Мысалы, ол ашық еркін барып алуға болатын қолжетімді жерде орналасу керек. Өкінішке орай, бұл авторлық құқық туралы заң жазылғанда 90-шы жылдардың басы. Интернет болған жоқ еді. Сондықтан бұл жерде еркін барып алуға болатын орын көшеде бір жерде стендте ілулі тұрған фотосуретті білдіреді. Сонда сіз оны пайдалана аласыз. Егер ол коммерциялық емес мақсатта болса, оны қайдан алғаныңызды автордың аты жөні тағы басқа көрсетесіз. Қазір интернет болған соңда солай. Сондықтан ашық қолданыста болса, оны пайдаланудан тартынбаймыз. Бір жағдайда мен, сіз оны ашық дерек көзден алдыңыз ба, деп сұрадым. Әрине, чаттан емес, Instagram аккаунтынан алынды деді. Бұл Instagram аккаунты жабық болып шықты. Олар онда 70 адам бар дейді. Мен, жақсы, ол жабық. Демек, тек осы 70 адам ғана қарап, сол ақпаратты пайдалана алады дедім. Ал мұнда жұртшылыққа ашық деп жазылған. Осыған назар аударуыңызды өтінемін. Егер бұл жабық аккаунт болса, және сіз осы фотосуретті сол жерден сонда жазылған досыңыз арқылы алған болсаңыз, осы жабық аккаунтта сіз оны пайдалана алмайсыз. Себебі ол ашық жарияланбаған. Сонымен қатар, бұл ашық қол жетімділікке оны кім жариялау керек? Оны автордың өзі қою керек. Білесіз бе? Бөтен біреу емес, яғни идея бойынша сіз бұл автордың ол жерде заңды түрде жарияланғанына көз жеткізуіңіз керек. Бұл әрине мүмкін емес. Қалай тексеруге болады? Түсінемін. Бірақ бұл да кедергі болуы мүмкін екенін білесіз. Бұл жерде біреу емес, басқа біреу оны авторлық құқықты бұза отырып жариялаған.
Сіз де оны алдыңыз. Көрдіңіз бе? Бұған мен емес, бұған ол дейсіз. Жоқ, кешіріңіз. Сізді кейінірек жауапқа тарту мүмкін. И если вам удалось каким-то образом через какого-то знакомого, который участвует там в этом закрытом аккаунте, получить эту фотографию, ее использовать нельзя, потому что она выложена не в открытом доступе. Плюс вот в этом открытом доступе кто ее должен выложить? Ее должен выложить сам автор, понимаете? А не кто-то. То есть вот по идее вы должны убедиться, что этот автор, что вот там она опубликована правомерно. Это, конечно, невозможно. Я понимаю, как это убедиться, как проверить. Но вот знайте, что это тоже может быть камнем преткновения. Не так, что кто-то там какой-то уже с нарушением авторских прав ее опубликовал, и вы тоже берете и говорите, ну, это же не я нарушил, это он нарушил. Нет, извините, вас тоже потом могут привлечь. Бұл жерде осы авторлық құқықпен бірге суретке өз бейнесіне де құқық болуы мүмкін. Мұнда да бірнеше сөз бар. Мұны бөлу керек. Фотосуреттің өзі, оны біреу түсірген автор. Енді біз сол авторлық құқықтың қорғауына түсіп қалмас үшін, қиындыққа тап болмас үшін, оны қалай жасау керектігін талқыладық. Бірақ бұл фотосуретте бір тұлғаның қандай да бір түрін бейнелейді. Бұл автор емес, үшінші тұлға. Осы фотосуреттегі бұл адамның бейнесін пайдалануда белгілі бір рұқсатты талап етеді, және сіз сол үшін жауапкершілікке тартыласыз. Міне, басқа адамның бейнесін оның келісімінсіз пайдалану жалпы ереже бойынша келісім алу керек. Ал қай кезде келісім алу қажет емес? Осы келісімді алу қажет емес жағдайлар бар. Бұқаралық ақпарат құралдар туралы заңның 14-ші бабы немесе енді күзге дейін күшіне енетін жаңа масс-медиа туралы заңда бәрі айтылады. Бұл шенеуніктердің қызметтік міндеттерін орындау кезіндегі жағдайлары. Олардың келісімін сұраудың қажеті жоқ. Полиция қызметкері жұмыс істейді. Сіз оның суретін түсірдіңіз. Ол саған, неге менің келісімімсіз суретімді пайдаланғың келеді деуі мүмкін. Сіз, құрметті жолдас полиция қызметкері, сіз қызметте болғандықтан сіздің бейнеңізді пайдалануға заң рұқсат береді деп айтасыз. Жақында ауруханада бір блогер дәрігерлер мен медбикелердің рұқсатынсыз видео түсірген жағдай болды. Бұл жерде де солай. Біз олардың бейнесін пайдалануға болатынын дәлелдедік. Өйткені оларда кезекшілікте болды. Сондықтан түсіруге болады. Сосын конституциялық құрылысты қорғау, қоғамдық тәртіпті қорғау, тағы да басқа, яғни егер адам қандай да бір құқық бұзушылық жасаса, және сіз бұл адамды құқық бұзушылық жасаған сәтінде түсіріп алсаңыз, немесе бір жерден видеороликті алсаңыз, мен айтқанымдай, авторлық құқықты пайдалана отырып, оны сақтай отырып, онда бейнеленген адам құқық бұзушы өз құқығын даулауға құқығы жоқ. Өйткені оның бейнесі оның келісімінсіз пайдалануға болады. Ең соңғысы қоғамдық орындарда осындай кейбір қоғамдық шараларды өткізу кезінде, яғни спорттық, мәдени шаралардың барлығында тіпті көшеде жүрген адамдарды да егер сіз ашық қоғамдық кеңістікте суретке түсірген болсаңыз, біздің заңнамаға сәйкес бұл суретті пайдалануға рұқсат сұраудың қажеті жоқ. Мен жақында мысалы Германияда норма мүлдем керісінше екенін естідім. Тіпті қоғамдық орындарда тұлғаның суретін пайдалануға рұқсат сұрау керек. Бірақ бізде олай емес. Осыны есте сақтаңыз және пайдаланыңыз.